Маңғыстау облысында бірлестік 2024 жедел тактикалық оқу-жаттығу өтті. Оған Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан делегацияларының басшылары мен әскери мамандар қатысты. Тоқмақ мүйісіндегі Каспий теңізінің қазақстандық секторында өткен шарада профилактикалық шаралар пысықталды. Оқу-жаттығу жоспары бойынша құрлықтың осы бөлігіне шоғырланған содырлар тобының қалдықтары айтарлықтай шығынға ұшырайды. Біріккен әскерлер тобының бөлімшелері барлау жүргізіп, минаға қарсы қамтамасыз ету аралық базаны құрлықтағы және теңіздегі содырларды жою жұмыстарын жүргізді. Операцияға әскери теңіз десанты мен әуе десанттары, шабуылдау эшалондары, мобильді атыс тобы қатысты. Оқу-жаттығу жоспары бойынша құрлықтың осы бөлігіне шоғырланған содырлар тобының қалдықтары айтарлықтай шығынға ұшырайды. Біріккен әскерлер тобының бөлімшелері барлау жүргізіп минаға қарсы қамтамасыз ету аралық базаны құрлықтағы және теңіздегі содырларды жою жұмыстарын жүргізді. Операцияға әскери теңіз десанты мен әуе десанттары, шабуылдау эшалондары, мобильді атыс тобы қатысты. Оқу-жаттығу барысында зымыран, артиллериялық кемелер, армиялық және майдандық авиация өз мүмкіндіктерін көрсетті. Шара соңында бірқатар әскери қызметшілер халықаралық ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесі үшін медальмен марапатталды. Әскери контингенттер легі салтанатты шеру жасады. Осы жаттығу кезінде бірлесіп дайындықты өзіміздің де барлық жағынан қабілетімізді көрсеттік. Келген қонақтарды бірігіп бізбен дайындық өткізгендеріне өте қуанышты. Басқа да Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан, Таджикстан мемлекетінен келген сарбаздарында дайындығын жоғары деп айтуға болады. Бірінші мақсат бұл басқару органдарының бірлесіп осы операцияларды ұйымдастыру. Екіншісі сол біз қабылдаған шешімге байланысты біздің сарбаздар сол шешімді бірлесіп қалай шешу. Басты мақсат осы. Естеріңізге сала кетейік, бірлескен оқу-жаттығу маневрлер Оймаша оқу полигонында Қарағай ауданының Тоқмақ мүйісінде және Каспий теңізінің қазақстандық акваториясына өткізілді. Оған 4000 әскери қызметші, 700-ге жуық қару-жарақ пен әскери техника жұмылдырылды. Дінмұхаммед Амантай, Мұқағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Түркістан, 24.